Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін табысты адам оқуы тиіс 5 кітап туралы айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Табысты адамдардың оқуға тиіс кітаптар тізімі көп болғанымен, арасында өзіңізге тиімдісін таңдап оқу пайдалырақ. Кәсібіңізді дамытып, несібесін арттырып отырған әрбір табысты адам жан азығын кітаптан іздейді. Кітап оқыған адамның ой өрісі ғана емес, жүріс-тұрысы мен сөйлеу мәдениеті де өзгелерден дараланып тұрады. Табысты болғыңыз келсе, мен ұсынған осы 5 кітапты оқудан бастаңыз. Сіздің өміріңізді өзгертіп, табысқа бастайтын жолдың бағыты болады. Ең бірінші ұсынатын кітап ол Брайан Трейсидің $1 миллион алып келетін әдеттер. Привычка на $1 миллион деп аталады. Бұл кітап бизнес саласының танымал маманы Брайан Трейси табысқа жетудің біз білмейтін құпияларын ашады. Өмірді өзгерту үшін өзіңнің әдеттеріңді де өзгерту керектігін білесіз бе? Тіпті Аристотельдің өзі әдеттер біздің екінші меніміз деп айтып кеткен. Автор әр тарау сайын әдеттердің табиғаттың қызықты етіп береді. Дұрысын айтқанда, табысты адамдарда табыс алып келетін әрекеттер болады. Келесі кітап бұл Роберт Пен Алленнің «Миллионер за минуту». Минут ішінде миллионер атанады кітабы. Бұл кітап та сізге тез баюдың жолын көрсететін нақты кітап болып табылады. Бұл кітапта 90 күн ішінде қолма-қол $1 миллион таппасаң, ана құқығынан айырыласың деген әйел туралы жазылған. Нағыз мотивациялық ананың балалары үшін барлық жағдайды жасай алатындығын көрсетеді. Үшінші кітап ол Роберт Кийосакидің «Бай әке және кедей әке», «Бедный папа, богатый папа» кітабы. Американдық бизнесмен Роберт Кийосакидің көп адамдардың өміріне өзгеріс алып келген кітабы. Бұл кітап адамдардың барлық жылдар бойы табысты өмір сүруге тырысады, алайда ақшаның қандай заңмен жұмыс істейтінін білмейді, дейді автор. Бұл кітапта сізді байлыққа жетелейді. Және біздің түйсігімізге ата-анамыздың ықпал ететіні жөнінде де көптеген ақпараттар айтылады. Бай әке және кедей әкенің бала тәрбиелеу тәсілі бір-біріне әртүрлі болып табылады. Егер байығыңыз келсе, ата-ананың білгенін үйреніп, қатарына. Келесі кітап ол Джордж Клейсонның «Вавилондағы ең бай адам», «Самый богатый человек в Вавилоне» деген кітап. Бұл кітап Кийосакидің өзі кітапты өз еңбегінде бірнеше рет атау етіп айтады. Бұл қабылдауға өте жеңіл. Вавилондағы ең бай адам Аркад ханның бір ауыз сөзін жерге тастамай, қала тұрғындарын бай болу формуласымен тегін бөліседі. Қарапайым халықпен білім бөлісін аянбаған ең бай адам Аркадтың жиналған қауымға байлықтың 7 ережесі туралы білгіңіз келсе, осы кітапты оқысаңыз болады. Келесі кітап ол «Алда жаса» деп аталады. Бұл кітапта автор табысты адамдар істеген келгенді тез арада істе деп аталатын кітап. Осыны оқып байыңыздар. Егер де менің каналым ұнаса, лайк басып тіркелуді ұмытпаңыз. Келесі кездескенше.